петропавлда жылына 10 мың тонна ет өндіретін құс фабрикасының құрылысы басталды Жобағыны 2,5 миллиард теңге бұл кәсіпорын өңіріміздің қажеттілігін толығымен жаппақ бұл туралы нысанға барып атқарылған шаруаны көріп қайтқан аймақ басшысы құмар ақсақалов мәлімдеді. сюжетке назар аударайық бір кездері бос тұрған жерде қазір жұмыс қызған ауыр техника құс фабрикасына бөлінген 24,5 гектар жерді тазартып дайындап жатыр біртіндеп құрылыс материалдары да әкелінуде здесь будет 24 корпуса бройлерных бұл жерде 24 корпус салынады инкубатор сойуға арналған цех сынды ғимараттар болады құрылыс жұмыстары екі жылға жалғасады Бұл күзде бір қатар нысандардағы жұмысты аяқтап алғашқы балапандарды әкелмекшіміз жоба құны 2,5 миллиард теңгені құрайды қаржының жартысы өзіміздікі болса қалғанын банктен несеге алдық фабрика іске қосылғанда жүзге жуық адам екі қолға бір күрекпен қамтылады ал кәсіпорын толық қуатына көшкенде жылына 10 мың тонна құс еті өндіріледі Сұраныз бар сондықтан бұл жоба өңіріміз үшін маңызды деді мұндағы жұмыстармен танысқан облыс әкімі құмар ақсақалов потребность нашей области 8,5 тысяч өңірдің құс етіне деген қажеттілігі сегіз жарым мың тоннаны құрайды ал облыста қазір тек бір ғана фабрика жұмыс істеп тұр оның өзі жылына тек екі жарым мың тонна ғана өндіреді ол жеткіліксіз сондықтан күзге қарай аралағаш пен новокаменка елді мекендерінде тағы екі нысан іске қосылады олардың өзі сұранысты қамтамасыз етпейді ал келер жылы бұл кәсіпорын ашылғанда құс етін тіпті экспорттауға да мүмкіндік туады аймақ басшысы сондай ақ кәсіпорынға су және кәріздік желілерді тарту үшін көмек көрсетілетіндігін жеткізді мағжан ахмадина михаил казначеев жаңалықтар қызметі